Кешар кымбатты телекөрермендер, бул айтарым бар бағдарламасы тікелей эфир тізгінде мен Айнур Төлеуғалиқызы. Естеріңізде болса, осыдан бірер апта бұрын Батыс Қазақстан облысына Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов келген болатын. Онда үкімет басшысы Батыс Қазақстан облысындағы киік басын реттейтін Бөкей ордасы резерватын құру мәселесі күн тәртібінен түспейтін және осы орайдағы мәселелер тез арада шешімін табуы тиіс екенін көтерген болатын. Ендеше осы орайда өңірде атқарылып жатқан жұмыстарға алдағы 40 минут уақыт көлемінде біз тоқталатын боламыз. Ендеше қымбатты телекөрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Біздің байланыс телефондарымыз 26-90-77, сонымен қатар Батыс Қазақстан облысының коды 71-12 екен естеріңізге саламыз. WhatsApp әлеуметтік мессенджеріне де сауалдарды жазбаша түрде жолдауға болады. Қымбатты телекөрермендер, алдымен бүгінгі эфирдің қонақтарын таныстырып өтейін. Закария Тұралиев, Батыс Қазақстан облысы Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекция басшысының міндетін атқарушы. Бибігүл Жұмағұлова, Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасының Бөкей ордасы ауданы филиалының директоры. Жаслан Досқалиев, Тажғыл шаруа қожалығының жетекшісі Жәнібек ауданынан келіп отыр. Қазбай Бозым, Шаңғырхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің профессоры, ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы. Тыныштық Өтешқалиев, өлкетанушы Жаңақала ауданының құрметті азаматы. Қымбатты студия қонақтары, қош келдіңіздер. Бүгінгі көтеріліп отырған мәселе өзекті. Бұл бірнеше жылдан бері айтылып келе жатқан мәселе. Ендеше осы орайда арнайы дайындалған сюжет бар еді. Экранға назар аударып, сюжетті тамашалап алайық. Кейін осы студияда ары қарай эфирді жалғастыратын боламыз. Батыс Қазақстанда киік лағын өргізді. Былтыр құрылуы тиіс резерват биыл қолға алынбақ. Ол үшін қазынадан 390 миллион теңге бөлінген. Негізінен президент тапсырмасымен аумағы 650 мың гектар болатын Бөкей ордасы резерваты былтыр құрылуы тиіс еді. Алайда бұл жұмыстар биыл 1 шілдеден бастап қолға алынбақ. Жұмыстар шілде айында басталмақ. Резерват құру мәселесі халықпен қаулысқа көрдіңіз. Ол құрылады. Тиісті қаражат бөлініп, инспекторлар санын көбейтеміз. Машиналарды көбейтеміз, соны жан жағынан қорғап жүру керек қой, сондықтан оны жасаймыз, бірақ ол толық мәселені шешпейді. Биыл киіктердің төлдеу маусымы әдеттегіден ерте басталды. Жәнібек ауданы Жақсыбай ауылындағы қорықшылардың айтуынша, киіктердің тең жартысы төлдеп үлгерген. Бұйығып жатқан төлдерден аяқ сүрінеді. Былтырғы ресми санақ бойынша бөкеннің саны 550 мыңға жетті. Киік қорғаушылар да төлдеудің бас қасында жүр. Алайда қарапайым халық оңтүстік аудандарда ақбөкеннің саны миллионнан асты дейді. Осы орайда көбейген киік саны мемлекет арқылы реттеліп отыруы керек дейді мамандар. Даладағы қазір жайылымдарды көрсеңіз, анау жылағын келеді, жасыратын жоқ. Қазір мынау көктемде кеше Бесқонаққа жақсы жаңбыр жауды, соның арқасы жер әлі көк, бірақ киік дейтін енді ол жердің түгел отап, қудақыр жасап кетеді деген жағдайға жетуіміз мүмкін. Ол тек қазір Жәнібек ауданында емес, ертең бұлар қазір төлдеп болғаннан кейін осы мамырдың аяғы маусым айының басында бұлар бері қарай Орда ауданына, Қазсалық ауданына, Жаңғала, мына Тасқала ауданына қазір жетті деген хабар келіп жатыр, Тасқала ауданына кірген. Енді сыймағаннан кейін, жайылатын жер таралғаннан кейін, олар қай жерде су бар, қай жерде жақсы көкшөп бар, су жүрге, оларға ешқандай шекара жоқ. Ресей территориясына да кіріп кеткен киіктер бар, хабар келіп жатыр сол жақтан. Бұл жерде енді жаңсыз соңғы сұрағыңыз, қандай шаралар қолдау керек шектеу үшін. Бұл жерде жаңа ертеректе сол 70-80 жылдары киікті тор құрып, торға жаңа қамап, мотоциклмен қууға келіп, сол кезде сосын сол жерден бауыздап, рефрижераторға тиеп, мәскеменатқа келіп сойған екен жаңа. Сол мына бізден бұрын жұмыс жасаған ағаларымыздың ақыл кеңестерін тыңдап естіп отырмыз. Бұл жерде киік басқан жерлерде, тапаған жерлерде, киік өткен жерде, жайылып өткен сол жерлерді нақты шаруалардың санын анықтап, комиссия құрып, қанша жер шабуға жарамайды, қанша жер жайылымға жарамайды, шаруалар қанша қаржылық зиян шекті деген есеп жүргізу керек деп есептеймін. 2023 жылы 464 миллион, ал 2024 жылы 496 миллион теңге резерват үшін қарастырылған. Қазір киік аймақтың 6 ауданында 4 миллион гектар аумақта жайылып жүр. Ерекше қорғалатын жануарды атуға, не мүйізін сатуға 2023 жылға дейін тыйым салынған.
сюжетті тамашалап алдық. Бұл мәселе бірнеше жылдан бері көтеріліп келе жатырғаны белгілі. Жабылыста, жалпы облыста киік басының саны қанша болды? Соңғы 2 жыл пандемияға байланысты санақ жүргізілмеген деп білеміз. Дегенмен де, өздеріңіздің бір санақтарыңыз бар шығар жалпы. Рахмет, қайырлы кеш, құрметті Орал қаласы тұрғындары, бас қаласына осын тұрғындары. Негізі мына 2010-2011 жылдары киік Батыс Қазақстан облысындағы орал популяциясы пастереозға байланысты өлгеннен кейін 17 мың бас қалған болатын. Енді содан бүгінгі күнге басы көбейіп мына 2019 жылы санақ бойынша 217 мың басты құрады. 2020 жылы пандемияға байланысты санақ жүрген жоқ. 2021 жылғы санақ бойынша 545 мың басты құрады. Енді биылғы жылы осы сәуір айының 13-нен 25-ін шейін санақ жүрді әуе жолымен, еврокоптер тікұшағымен. Бүгінгі күнге оның саны анықталған жоқ, себебі ары қарай өздерінің бір методикасы бар есептелетін. Соған байланысты негізі бірінші шілдеге шейін анық болу керек, бірақ дегенмен де мына министрлік тарапынан, экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің тарапынан және де орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитеті тарапынан сол жұмыстарды тез арада жасақтау тапсырылған болатын. Сондықтан осы қай уақытта шығады, сондықтан биылғы жылы киіктің саны, нақты саны белгілі болады. Бірақ тағы да айтып кететін жағдай, ол санаққа биылғы жылғы төлі кірмейді. Себебі төлдеу маусымы, осы біздің облыста жаңағы Серік ағамыз айтып кеткендей, негізі мамыр айының бастамасында болатын, бірақ сол мониторинг бойынша 28 сәуірден басталып кетті төлдеу. Бүгінгі күнге жалпы төлдеу науқаны бітті деп айтуға болады, бірақ енді арасында бір-екеуден туатқан әлі бар аңшауға. Бибігүл Мұқасқызы, жалпы Жасұлан мырза, сіздер енді ауданның атынан, аудан шаруаларының атынан, нақ осы аудандардың тұрғыны ретінде бүгінгі эфирге арнайы келіп отырсыздар. Алдымен сіздердің осы алдағы бірнеше минут қана хабарға келуге мүмкіндік жасағандарыңызға алғысым шексіз. Осы киік санының көбейіп кетуіне байланысты бүгінгі таңда ауданда көптеген мәселелер болып жатқаны бірнеше жылдан бері айтып келе жатқан мәселе. Дегенмен де мархабат, өздеріңіздің ауыздарыңыздан естейік. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін енді үлкен мәселе, бұл өзекті мәселенің бірі. Батыс Қазақстан облысы бойынша деп айтуға болады. Себебі бұл киіктің көбеюі жалғыз осы мына оңтүстік аудандар емес. Бұл енді жаңағы айтып кеткен сандармен мен келісе алмаймын. Себебі біздер сол жерде тұрғылық жерде тұрғандықтан маған келетін шаруа қожалықтары, кәсіпкерлер палатасына шаруа қожалықтары өздеріңіз білесіңіз, мәселелерімен келеді. Жылда бұл мәселелер деген 21-ші жылда үлкен өзекті мәселе болып, сол жылы жаңағы киіктің көптігі, отап кетуі, қуаңшылық бәрлігі қатар соғып, келіп біздің қожалықтарымыз тек қожалықтар емес, бұл жерде ауыл тұрғындарының малдары да зардап шекті. Шөп жаңағыдай оталғаннан кейін қуаңшылықпен қосылып, мал қысқа арық кірді. Және қыс сол жылы ұзарып кетті. Жылда февральдің аяғында шығатын қыс сол жылы бізде деген апрельде малды шығардық, қар кеткенмен далада жейтін шөп жоқ малға. Сонда апрель айының басында ол тіпті өмірде болмаған жағдай деп біздің ауылдың тұрғындарының үлкен кісілердің айтқаны, ол өте жаңағы енді басынан өткерген адам біледі, ол сол уақытта малдар және сол көктемде қатты жаңағы толассыз жаңбыр болып, нөсер жаңбырлар, өзі арық шыққан мал, ол жерде шөп жоқ, жаңағы жаңбырдан халық 40-50%-ке дейін өзінің малын, шаруа қожалықтарда, жеке тұрғындарда малдарын өлтіріп алды. Және жаңағы арық малдар төл тастады, сол уақытта кәдімгі киіктің саны 2 есеге өссе, халықтың сол жергілікті тұрғылықты малдар 2 есеге азайып кетті. Енді бұл енді Құдайға шүкір, енді Алланың өзінің жаңағы қалауымен де енді жаңағы бәрін шүкір деуге болады.
Бірақта енді келес сол 21-ші жылы былтыр енді 22-ге кірерде жер жақсарды, жаңбыр болды. Енді Алланың өзінің бір қолдауы деп түсіндік біздер енді оны. Және биыл Құдайға шүкір деп отырған менде, бірақ та әлі көріп қалған қиыншылығымыз шаруа қожалықтары келіп, қайта-қайта келіп, мазасызданып, қалай болады, мына кейіпке жағдай не болып жатыр деген. Әрине, ауызды кеген үріп ішеді. Сол бағытта алаңдаушылығын әлі күнге дейін біздер оны жасыра алмаймыз. Қожалықтар әлі де алаңдаулы. Және тағы бір үлкен айта кететін жағдай, бұл кейіптің жаңағы көптігі соншама, бұл шамамен шапшаңдығы да миллион жарымдай кейік бар деп айтады жергілікті тұрғындардың айтысы. Ол енді төлдеуге дейінгі, ол төл дегенде біреу екеу төлдейді дейді, жаңағыдай біреу сол уақыттарда шамамен один к одному деп қосқанда биыл енді есеп бойынша 3 миллионға жақындайды деген. Біздер енді ол мәселені көтеріп келе жатырмыз. Былтыр ең бірінші біздер бұл жаңағы осы біздің Аманат партиясы, бұрынғы Нұр Отан партиясы, біздер депутаттық өзіміздің немізді жаңағы корпусымызды, жұмысымызды бастағанда осы кейік мәселесінен бастадық. Және жаңағы үлкен қиыншылықтарға тап болдық. Көтеруге келгенде мына жаңағы біздің осы көп мәселелердің басқасында болды. Көп мәселелерді шешуге жаңағы тырысып, мәселелер көтеріп, әйтеуір тағы да үлкен жаңағы бізге біздің президентіміз бізді естіді резерват құруға. Былтыр сол біздер наурыз айында көтерген болатынбыз депутаттар. Және биыл тағы қайтара көтердік осы мәселені. Резерваттың күні бүгінге дейін ешқандай қозғалыс көріп отқан жоқпыз. Осы бағытта тағы биыл көтеріп, тағы да осы мәселені қозғаған болатынбыз. Жақсы, түсінікті. Жасұлан мырза, өзіңізден естек, шаруа қожалығы ретінде қандай проблема бар сіздің ауданда? Енді киіктің көбейгені жақсы, қызыл кітапқа енгізілген, қасиетті жануарлардың бірі деп атап өттік. Дегенмен де төрт түлікпен күн көріп отырған ауыл халқына, ел халқына қиындықтар туындап жатқаны қаншалықты? Кеш жарық көрермендер, рахмет шақырғандарыңызға. Бұл жерде жақсы, именно Жәнібек ауданында Жақсыбай ауылы, Борса, Талық сапқоздарының арасында төлдейді. Осы кейіктің төлдейтін жері. Көктемде келеді, төлдейді. Жаңа шамамен несін айтып отыр ғой, сан миллион жарым деп болған. Десетілін сондай, одан да көп болмаса кем емес. Көзімізден көргеніміз. Бұл енді табиғаттың табиғат қой. Дегенмен де шектен тысы әр заттың да кесері бар. Бұл жерде қазір біз айтып отырық, көптеген шаруашылықтар қиындық көріп жатыр. Соның ішінде біздер де бармыз. Мен ауыл кәсіпкерлер шаруашылықтың атын айтайын. Кредит алған шаруашылықтар бар, техника алған шаруашылықтар бар. Жаңа асыл тұқымды мал асырап жатырық бәріміз де. Дегенмен оның бәрінің өтеу сол шөпке байланысты. Мал төлдемесе техника көбеймейді ғой. Аналық мал төлдейді, ол жер анасы. Жерден шөп нәр алу керек. Сондықтан жаңа киіктің зардабын шегіп отыр, шын айту керек. Енді жаңа санына айтып жатыр. Оны неше жылдан бері қожалықтар қақсап айтып жатыр, телевидениеде келді, мына охраналар жұмыс істеп жатқан, оларды да нете алмаймыз. Демек олардың қызметі, олар қорғау керек. Бірақ жерге жайылады. Акт бойынша жері бар қазір шаруашылықтың. Олар енді үкіметтен алғанда мал өсіру үшін алды ғой, киікті өсіру үшін емес. Енді ата заңымыздың бірінші адам құқығы отырған, бірінші адам. Ол малда болу керек бар. Дегенмен де мынандай, енді бала кезімізде сол сақозды көріп өстік. Бәріміз қанша несін білеміз, бір атарда 700 бас қой болды. Енді 25 атар, 30 атар дегенде 21 мың ғой енді. Соны сол кездің өзінде жайлауға көшіретін еді. Малдың несі жойылмасын деп, сақоздың айналасы аудан. Қазір енді мына жерден миллион жарым жүр ғой. Оннан төлді ала алмаймыз, ауру да көбейіп жатыр, мал да өліп жатыр. Оның бәрі үлкен проблема. Халық қайта-қайта айтып жатыр, біздер соны шаруашылық көріп тұрып, бұған бір шешім болмай ма? Ал мал басы зардабын түсінікті, белгілі болды. Осы кезге дейін айтып отыр. Мал басы сонда азайып кеткенде қанша пайызға азайып кетті? Жалпы қос ауданда қанша мал басы бар? Шамамен ең болмады. Мысалы үшін 100% дегенде мысалы айтып отыр ғой, 50%-ға кеміп отыр. Жартысынан көп. Енді біз төле алмағаннан кейін ол солай болып тұр енді. Төле алмағаннан кейін өспейді, мен қосылып кетейін. Киікке 20 квадратный метр, жаңағы шаршы метр бір киік басына болу керек дейді. А ол миллион жарым киікке қанша жаңағы резерватта жер болу керек? Ондай жер жаңағы бүкіл сол осы южный региондардың бәрінің жерін беру керек. Енді Бөкей ордасына тоқталып кететін болсам, Бөкей ордасында енді қаншама гектар жер полигонда жатыр. Батыс Қазақстан облысында ең мал көп жаңағы ауданның
басында тұрған бірі. Ал сонда ол жерде малды өсіреміз бе? Бүкей ордасы жаңағы көрші Атырау облысын етпен қамтамасыз етіп отыр, өзіміз облысты қоспағанда Ақтау облысына жаңағыдай Маңғыстау облысына тасымалдап отырық енді қамтамасыз етіп отырық деген сөз ғой енді. Ол сонда оның барлығын жасап отырғанда енді мына жағдайды тоқтатпасақ мына киіктің себебі өлуі де көп, ауру таратуда көп. Ал және өзіңіз білесіңіз, көрші Маңғыстау облысында былтырғы жағдайды білесіңіз, қуаңшылықты. Ал ол оның бізге келмейтініне кім кепіл? Жаңбыр болмай қалған жағдайда, бір қатты сылқ келіп қалғанда, қатты сылқ болғанда киіктердің бәрі қырылады. Төлдері мына жаңағы өзі подтверждение беретін болар. Түсінікті. Енді премьер-министр Әлихан Смайылов келіп кетті сапармен деп атап өттік. Бөкердес табиғи мемлекеттік резерватын құру мәселесі 1 маусымға дейін реттелу қажеттігі туралы тапсырма берген де белгілі. Осы орайда атқарып жатқан жұмыстарға тоқталып өтсек. Бөкерде мемлекеттік табиғи резерваты жөнінде бүкіл құзырлы органдармен жаңағы келісімдер келісілді. Енді бүгінгі таңда жаңағы үкіметтің қаулысы қаралуда. Жалпы сол екінші жартышылықтан ашылу мәселесі қаралды. Оған қаражат бәрі қарастырылып қойды. Жаңағы Серік ағамыз айтып кеткендей, биыл жылға 390 миллион қаралды. 23 жылға 464 миллион, 24 жылға 496 миллион ақша қаралып отыр. Енді сол, енді көп кешікпей үкіметтің қаулысы шығу керек, резерват құрылу мәселесі бойынша. Сосын енді жұмыс тануы басталады. Бүгінгі күнде сол Бөкейорда резерватына облыс әкімінің шешімімен 343 мың гектар жер резерв қорында тұр. Және де сол резерваттың қарауында болатын Ашөзек мемлекеттік табиғи қаумалы 314 мың гектардан астам көлемінде тоже резервте тұр. Сол мәселе енді көп кешікпей шешілетін болады. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Біздің байланыс телефондарымыз 26-90-77. Бізбен байланысқа шығып, осы мәселеге қатысты сауалдарыңыз болатын болса, сала мамандарына қойып жауаптарыңызды алуға болады. Сонымен қатар WhatsApp әлеуметтік мессенджерді жұмысын бастап тұрғанын, жұмысын жасап тұрғанын естеріңізге сала кетеміз. Хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Ендеше, резерват құруды нақ осы оңтүстік жаңа қаладың Бөкейорда ауданы аумағында аралығын таңдауының өзіндік себебі бар шығар. Қазіргі таңда енді киік жануарларын негізгі мекен ету ареалы осы Жәнібек, Қазталық, Бөкейорда, Жаңқала аудандары. Енді оның өз бір ерекшелігі себебіне қыс айларында оңтүстік жаққа қарай мекен аударады киік жануары. Ол жаңағы мына Жаңқала ауданы, Жаңақала ауданы, Бөкейорда ауданы. Жазғы мезгілде де олар солтүстікке қарай жүріп, неде Қазталық, Жәнібек аудандарында жаңағы айтып кеткен төлдеу мезгілдерінде олар соңына Жәнібек ауданы, жаңағы Борсы, Таловкы, Жақсыбай ауылдарын тұсында Жәнібек ауданын, жаңағы Қазталық ауданының Қошанкөл, Қараубы ауыл округ көлемдерінде. Енді әрине сол жергілікті халықтың жандауын жаңағы түсінеміз. Десбетіне енді саны көбейгені оның байқалады. Біз енді қазір енді нақты сан шықпағасын оны осыншама деп ешқандай ақпарат бере алмаймын. Жақсы түсінікті, хабарымыз жалғастырамыз. Жалпы осы бір киік ғалымдардың дерегінше күніне 5-6 килограмм шөппен қоректенсе 7-8 литр су ішетін көрінеді. Сонымен қатар олар жаңағы жерге шыққан 80 түрлі шөппен қорек алады екен. Сонда осы резерват құру мәселесі осы проблемалардың шешімін табар ма еді? Енді бұл арада өте дұрыс айтылған. Киіктің егер де бір киік күніне 6-7 килограмм шөп жейтін болса, біз киікті жаңа апрельден сол ноябрьге дейін санағанда 8 айда 240 күн екен. Егер де біздер 240 күнді жаңағы Закария Мырза айтып отқандай 2021 жылғы 545 мың дейді. 545 мыңға егер де көбейтсек 6 килограмм шөппен,
Бұл былай айтқанда 418 мың сиырдың қыста жейтін шөбі. А егер де біздер жаңағы 10 миллиондаған ететін болсақ, значит бір жалпы 900 мың сиырдың шөбі тек қана соған кететін. Суда 317-322 мың сиырдың шетін суын ішеді екен. Яғни бұл арада үлкен көп көрсеткіштерге байланысты әрине осының өзі тек қана осы екі көрсеткішпен біздер тек қана айтуымыз керек. Міндетті түрде киіктің басын реттеп отыру керек. Реттеу керек. Міндетті түрде. Бұл арада біз егер де осыған немқұрайлы қарайтын болсақ, біз малды да төрттілікті құртамыз. Өйткені біздің айтып отырған Жәнібек, Казталовка, Орда, Жаңғал ауданда біздің облыстың 47% малы, қойы, сиыры, жылқысы, 80% түйесі тек қана осы 4 ауданда. 47%. Біз оны неменеге айтып отырмыз? Жаңа айтылып отыр. Негізгі біздің көршілерді, тек қана көршілерді емес, басқа да біздің Өзбекстанға, басқа жерлерге кететін еттер осы 4 ауданнан негізінде. Ал осы арада бір үлкен тағы да сұрақтар жатырға деп есептейміз. Жақсы, сонда шаруалардың көтеріп отырған мәселесі өзекті ғой. Өте өзекті, өйткені біз былай айтқанда біз қазіргі дейін біздің айтуымыз шаруашылық қазақтарын күнделікті көтеруі өте орынды, бірақ әзірге дейін біз тек ай қалай арбаны сындырмаймыз, қалай өгізді өлтірмейміз, осыны ойлап кетеріміз. Түбегейлі басқаша ойлау керек. Бұл жаңа жақсы айтып кетті Бибігүл ханым. Алла тағаланың бергені байлық бізге. Киік қасиетті де киелі. Ол баяғыдан тас дәуірінен келе жатқан. Мамыт та жаңағы біздер айтып отырғанда, тасбақа да киік, осы үшеуінен мамыт жоқ, тасбақа мен киік қалды. Киік сондықтан да қандай зәбірлік көрген жоқ, қандай заманнан өтіп келді, бірақ та біз осының бәрі де дұрыс шаруашылық құжаттан айтырып жерге түсіп отыр. Бірақ бұл киіктің өзінің көшті жөн жүретін жері. Бірақ айтқанда өзі соларамен өтеді. Я оларда ешкім оларға басқа істемейді. Дегенмен де біз соған қазір ғылыми жағынан адами ретінде реттеп отыруға біз тиістіміз. Біз міндеттіміз соған бәрін қарап қаншама бас керек. Мысалы біздің зерттеуіміз бойынша жаңа өте жақсы айтып отыр. Егер де Бибігүл ханым айтып отыр, егер де біздер 20 гектар киіктің басына беретін болсақ, біз бүгін 545 мың деп отырмыз ғой 21-ші жылы. Міндетті түрде қазір 1 200 000 400 000. Өте дұрыс айтып отыр. Ол әлі санақ биылғы кірген жоқ. А биылғы санақ кірсе, біздердің ғылыми жұмыспен дәлелдегеніміз 10 жыл біз Жәңгір хан университетінде ғылыми питомник аштық 2013 жылы. Қазіргі де сол питомник істеп отыр. Біздер қазір бірінші биыл туған лақ күзде ол қашып кетеді. Көрдіңіз бе? Қай бір мал олай өседі? Оны айтайын дегенім, сол лақ бізде 17 мал басына өсірдік қой. Нурия деген бізде лақ сол күзде қашып 7 жыл егіздеп туып отыр. Тек қана біздің тәжірибеміз бойынша, ғылыми тәжірибе бойынша. Мінекей олда өсумен геометриялық прогресспен өседі. Биыл 400 болса, келесі жылы ол міндетті түрде 1 600 000 солаймен өседі. Бұл арада әрине өледі. Біздер 15-20-30% өлді деп есептегеннің өзінде мықты өседі. Сондықтан да бұларда жаңа ауруын жасырған өледі деп есептегенде дұрыс етпеу керек. Қыстырып, мыстырып, одан біз ішімде тұра алмаймыз. Ол шаруашылық қожалықтары жоқ болады. Мал жоқ болады. Бірақ киік жайлап қала береді. Өйткені өмір көрсетіп тұр киіктің қандай төзімтал екенін. Өте төзімті. Жаңа айтып отыр ғой 80 км жылдамдықпен деп. Бір күнде 200-300 км айналып келе береді. 80 түрлі шөп жейді, басқасын жейді. Әрине, шүкіршілік. Бибігүл айтып отырған дұрыс. Шүкіршілік Аллаға, Алланың бергені. Бұл үлкен байлық бізге. Бірақ бұны да реттеуіміз. Жақсы, жақсы. Түсінікті. Хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Әзірге киелі жануарларға қатысты жұртшылықтың пікірі екі жаққа жарылып кетті мысалы. Табиғат қорғаушылар төрттілікке төнген қауіптің бәрін киікпен байланыстыру дұрыс емес деген пікірде. Осы орайда жалпы сіздердің пікірлеріңіз қалай? Мен енді бұл жерде айтқым келеді, ол киіктің біз өсуіне қарсы емеспіз, бірақ басының саны реттелу керек. Қай қайнар сенің де өзінің бір жаңағы есебі болу керек. Оның жаңағы біздер енді өзіміз құқықтық республикада тұрамыз ғой, ол да құқықпен адам баласы дүниеге келеді, барлығы жаңағы реттелген ғой. Сол сияқты оқиды, жаңағы десатқа барады, оқиды деген сияқты. Бұл киікті де сол жаңағы естілгенді жаңағы қажеттілігіне қарай жаңағы өзінің
san sanап, есебін есептеп, басын реттеп, етін жаңағы пайдалы, ол оны қазір жаңағы қаншама біздің ауыл тұрғындары шатылып кетіп жатыр. Қаншама ауылдың тұрғындары қазір қаражаттарынан айырылып жатыр. Қанша балалар әкесіз қалып жатыр, шатылып кетіп. Ал оның барлығы ол қоғам. Оны да реттеу керек, екінші жағында қарау керек. Ол енді все равно киікті адамнан жоғары қоюға болмайды. Егер де киікті осылай ретімен жібере берсек, бетімен, біздің Бөкей Орда ауданында халық қазір тек қана мал шаруашылығы үшін отыр. Малын ұстай алмайтын болса, олар ертең демографиялық жағдайға барамыз. Бұл отырған біздің шекарамыз, бұл отырған жалғыз біздің Батыс Қазақстан емес, бұл үлкен Қазақстан елімізге, мемлекетімізге үлкен зардабын келтіреді деп айтуға болады. Бұрын жаңағы шекара болған жоқ, киіктер өтіп, Ресейге өтіп, солай жүре берді. Онда білінген жоқ. А қазір шекарадан өтілмейді олар. Ал және бұның жаңағы Закария мырза айтып кетті. Ауырмасына кім кепіл? Ал ол барып жаңағындай бір қатты сондай жаңағындай ауруға шалдығатын болса, ол жерде адамды да құтқарып қалмауы мүмкін. Пандемия өзіміз күні кеше өтіп шығып отыр. Адамдардың барлығы білет. Бұндай жағдайдың қандай, ауыл сондай зардаптың келіп қалмауына. Бұл жан-жақты қазір бізге өте кесірін тигізейін деп тұр. Оны жаңағы Қазбай қарайша айтып кеткен, ауруын жасырған өлеттеп, қазір ауруы жасыруға болмайды, айту керек. Ол енді халық адамнан, ең бірінші біздің еліміздің құндылығы адам болғандықтан, халық болғандықтан, ең бірінші халықты қою керек. Сондан кейін барып, қалған жаңағы өзінің ретімен резерватын құрып, жаңағы менің ұсынысым резерватты құрып, онда жаңағы басын санын реттеп, киіктің етін пайдаланып, оны қазір етін алмасақ, жаңағы жабық мекемелеріміз бар, соларға беру керек, ол бюджеттің ақшасын жаңағы экономдайды. Қазір, например, мекемелерге қаншама ет дайындауға қаншама қаражат ақшалар бөлініп жатыр. А соған неге резерваттан киіктің жаңағы тек расходын шығаратындай бағасын қойып, жаңағы 500 теңге ма, 700 теңге ма, өзінің жаңағы сол содержать ететін шығынын қойып, етсе ол қаншама біздің бюджеттен ақшамызды. А ол ақшаны біздер, например, басқа жаңағы экономикалық дамуымызға жіберуге болады. Бұл жерде тіпті айта берсең, бұл эфирмен тоқтай алмаймыз. Жақсы, жақсы, түсінікті. Осылай да Жасұлан мырза, мархабат, ойыңызды білдік. Негізі айтуы дұрыс ханым. Бұл жерде енді киік дегенмен адам бірінші тұр ғой орында. Дегенмен жаңа мен жеке шаруашылықтардың атынан айтайын. Зардап шегіп отқанымыз енді Айқын телевидениеге де шақырдық бәрінде. 50%-ке кемі отыр. Енді жаңа халықтар кредитін төлей алмай отыр. Оны техникасы деп айтып отырық. Енді былай бола берсе, мысалы үшін 2 жылда қазір біздер шөп шауып, шала алмай, көрші сақпоздан шауып, оның бәрі қаражат қой. Шаруалардың шаруасын түсіндірсе сұрады. Бізбен байланысқа шыққан телекөрермен бар екен, біз тікелей эфирдеміз. Одан ары қарай бұл пікірді одан ары жалғастыратын боламыз. Алдымен телекөрерменнің сауалына кезек беріп, тыңдап алайық. Кеш жарық қымбатты телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Мына қазір мына киік жайлы айтып жатырсыз ғой, мына енді шаруашылықтар шырылдап жылап жатыр, шылмашыл. Осылар шөптерін, суларын ішіп кетеді деп. Енді жаңа басы деген 2 миллионнан асып жатыр дейді. Енді соларды енді кішкене халыққа бір пайдасын келтіріп, оларды сойып, бірдеме туғаз айтып, енді қазір үстінде де шөп жоқ, айтып отыр ғой жаңағы 50% мал шаруашылығы сол жақтан шығады деп. Соларды кішкене азайтуға болмай ма? Халыққа олар енді кішкене түсінемін, үкіметке енді пайдасы бар. Біздің жақтың сұлау тұрғындықтардың пайдасына көп кие бермейді ғой. Енді қазір қарап отырса, етте мына бәрі де қымбаттап жатыр. Соларды азайтып, бір санын азайтып, кішкене болса да халыққа бір кішкене көмек істейін деп қой. Жақсы, түсінікті. Рахмет телекөрермен. Біздің уақытымыз шектеулі. Біз сіздің сауалыңыз түсінікті болды. Біздің хабарымыздың да мақсаты осы, киік басын реттеу. Жалпы қалай ойлайсыздар телекөрерменнің сауалына? Иә, ол дұрыс. Жаңа айтып тұрғаным, шаруашылардың сұрайтыны бізге төлеймін жа зардап шеккенім үшін деп. Шөп жинай алмайды, көмек бола ма үкіметтен деп. Қожалықтар енді жеріне жайылып жатыр ғой. Жерге жайылып жатқаннан кейін бұл енді қуа алмаймыз. Бізге қумаңдар дейді киікті охрана. Қолмағаны өзің жерінен кейін шөпті қайдан шабамыз біз? Малды қалай алып шығамыз қыстан? Мәселе сода ғой. Бізде Бөкей Орда ауданында 540-тың үстінде шаруа қожалық бар. Қазір күні бүгінгіге барлығын менде хабарласып осы мәселелермен жұмыстанып отырғандықтан олардың қазіргі алаңдап отырғаны если егер де ары қарай киіктің басы реттелмейтін болса біздер шаруашылығымызды қояйық дейді. Солай келіп маған айтады. Ал
Мен айтам, жақсы, біздер жазып отырық, енді түсіндіріп айтып отырық, жаңа резерват ашылады деп отырық, президентіміз қолдап отыр, бұйырса шыдаңыз, құртта енді азы көбі кетіп, азы қалды деген бағытта біздер қазір, бірақ қазір отырған қожалықтардың міне бірі отыр өзі, бәрі де екі ойлы отыр. Осы күйіктің басы резерват ашылып, басы реттелмейтін болса, барлығы да шаруамызды тоқтатамыз дейді. Закарес болу. Енді өте дұрысырақ, енді сол кейік саны көйіп кеткен бәрімізде байқап отырық, себеп дейтін төлдеу кезінде кейіктер дейтін көбінесе екі лақтан туады. Енді бұл мәселені шешу үшін жаңағы реттеу мәселесін негізі Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің тарапынан жұмыстанып атыр, себебі оны реттеуге де ең біріншіден биологиялық негіздеме жасақталу керек. Енді сол процесі жұмыстанып жүріп атыр, тез арада осы экология, геология және тәуелсіздік министрлігімен тапсырма берілді комитетке, тез арада жасақтауды сол биологиялық негіздемені. Енді ол биологиялық негіздеме жасақталуға тиісті, себебі сол енді ертең саны нақты шыққаннан кейін сол қанша пайызы жаңағы реттеуге жататыны, оның аталығы бар, аналығы бар, төлі бар, сол ғылыми жолымен нақтылану керек. Алып қосарыңыз болса, мархабат сізге. Жаңа тұрғындардың пікірі екі жақты деп айтып өттік. Біз арнайы біліс опрос ұйымдастырған едік, телекөрермендер. Назарыңызға ұсынамыз. Қазір ұстайын, мұнай аққа көшеміз. Тұрғындардың пікірі. Дауыс естілмейді бізге. Студияға естілмейді. Студия дауыс естілмейді. Наверное, сделать законы немного жестче, чтобы люди, те, которые, которым применяют наказание, чтобы вторично уже не повторяли, да, таких правонарушений, ужесточить закон. Жақсы түсінікті, тұрғындардың көбі киік санын реттеу керек, бірақ атуға болмайды деген пікір қалдырып отыр. Сол биологиялық негіздеме арқылы реттеу мәселесін шешуге тағы да қаралып атқан киіктің санын оңтүстік аудандардан азайту үшін. Закария Мырза, бізбен тағы да байланысқа шыққан телекөрермен бар екен, одағына ары қарай сауалға жауап беретін боламыз. Алдымен телекөрермен тыңдап алайық. Кеш жарық, қымбатты телекөрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қайдан хабарласып тұрсыз? Әлі, Орал қаласынан, бірақ Жамбыл ауданында тұратын едім, апарыстар бар, есім қожалығым бар, Жаңғарада. Сәл дауысыңызды шығарып, сауалыңызда кезек берсек. Бұл сұрақ мынадай, қазіргі айтылып жатқан проблема бойынша резерват құрамыз деп жатыр, бірақ ол қай жерге құрылады? Мысалы, бұрынғы полигонның жеріне құрайын деп жатыр, оны бірақ киікті қалай ұстайды? Бұл мың жылдан бойы өзінің жайлайтын жеріне жайлап жатыр, бірақ ол деген ол жерде ұстай алмайды ғой. Ол бәрібірде туатын жеріне барады, судың қасына жайлап, қыста ғана түседі мысалы полигонның жеріне. Жақсы, сау болсын, болды. Енді бұл сауалға айтып кететін болсам, жаңағы Бөкейорда резерватының көлемі Бөкейорда, Жаңқала, Жәнібек, Қазталовка аудандарының көлемінде жаңағы айтып кеткен 343 мыңнан астам гектар жерде, бірақ полигон жері оған кірмейді. Жақсы түсінді, полигон жері кірмейді. Одан ары қарай оның алдында сауалға жауап беріп кетейік. Сол жаңағы реттеу мәселесі тағы да екінші жолы жайықтың сол жақ бетіне көшіруді қарастыру. Енді оны жаңағы биологиялық негіздеме арқылы анықтау керек. Оны қай мезгілде, қысқы мезгілде ме, жазғы мезгілде ме, күзгі мезгілде ме, енді жайық өзенінен арғы бетіне өткізу мәселесі тоже биологиялық негіздемеде қарастыру керек.
Жақсы түсінікті. Хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға Тыныштық Өтешқалиұлы келіп отыр. Қош келдіңіз тағы да. Жалпы сіз бұл сала сізге таңсық емес десе де болады. Өйткені бірнеше ондаған жылдар осы салада еңбек еттіңіз. Жалпы сізге бұл мәселе қаншалықты таныс? Бұл айтып отқан, мына келіп отқан студия, келіп отқан жолдастардың бәрі өз орынды пікірлерін айтып отыр. Бұл халықтың жанайқайы. Осы Батыс Қазақстанда облысында болып отқан күрделі бұл үрдіс болып тұр бұл жағдай. Бұл осылай болып тұратын болса, кейіттің салы геометриялық прогреспен өскен. 90 жылдардан бастап, 91 жылдан бастап, 99 жыл, 10 шақты жыл мен осы жергілікті өнеркәсіп министріне қарайтын Охотсопром бірлестігі деп атарады, ол уақытта бірлестік үлкен. Соның Орал кәсіпшілік, аңшылық кәсіпшілік шаруашылығында директор болып қызмет жасадым. Осы қиындықтарын бәрін біз көрдік. Оларда киіктердің саны бір мегзеге жететін сол 350-400 мыңнан аспайтын еді. Оның алдында киік көп болған. Әр жылдары адам баласы жаратылыс табиғатынан бері киікпен тату болған. Татулық жағдайда өмір сүрген, өйткені мейірбанды сондай мақұлық, тұзы таңы, ал бұл еркін өседі, ешқандай шығынды қажет етпейді, өсуі геометриялық прогрессиямен жүреді. Аздаған бір қойдың өзі егер орын баса туып тұрса, ол 10 жылда 1000 болса, бұл енді қандай системамен жүйемен өсетін белгілі. Бұл дамудың өте бір сондай бір оңай жолдары екеуден кейбір жағдайда үшеуден де туады. Сонда бұл тоқтату қиын. Бұл табиғаттан нәр алып тұрған, табиғи жағдайға шыңдалған, қайратталған, негізделген жәндік. Әр деген нәрсе тарихын айтпай ақ қояйық. Осы кәсіпшілік жұмыс жасаған кездің бәрінде біз аулау тәсілдерімен шұғылдандық. Менің алдымдағы осы құрылғаннан кейін 5 жылдың ішінде ату тәсілдері болған. Прожекторлық машиналармен галогенді жаңағы нені қондырып, Рельсо 30, Орал 375 деген газ 53 деген машиналарға қондыруға қонып, аңшылар специальный мынау арнайы мылтықтармен атып, жаралап, енді кішкене жарақаттары көп болады қай-қай салаңда. Сосын біздер мынау алғашқы өнім беріп өткізілгеннен кейін мынау Охотскіге Сингапурға өткізілгеннен кейін Сузуки деген жүйрік мотоциклдер ала басталды. Сол уақыттан бастап Корал дейді сет тор құрылып 500 метрлік торлар биіктігі 6 метр ал 40-50 деген тұрбалар қондырады. Жерді сол қазылып өзіңі қондыратын инструкциясы табиғи нелер бар. Соман әкеліп аранға айдай. 4 мотоциклмен 20 шақырым, 25 шақырыммен айдап әкеліп, анаған деп бел қақпаға дұрсап, кіргізу керек қақпасын, екі жақ қақпа, 150 метр созылған ортада шеңбер. Соған кіріп, айдап келіп кіргізудің өзі ол қиын. Осы үлкен тәжірибе адамдар керек. Сол жылдарда біздер Ресей елдерінен мынау Самара, Челябинск, Астрахан, Елиста елдерінен үлкен спортивный технический клубтардан спортсмендер әкеліп соларға да қудыртып көрдік. Ал енді мотоциклдің ресурстары көп болу керек. Осы тиімді әдістердің бірі есептеледі. Ал төлде өсіп өну, осы Орал популяциясының көшіп қону жолдары туралы атап өтсеңіз. Осы енді миллион жылдан бері осы Батыс Қазақстан облысы мынау үскірт тобы дейді, ал махамбет тобы дейді жылқымға түсетін. Ал әсіресе мына популяцияның бір Алғай, Новоузенске қарай тасқалаға шығатын топ бұл анау қалмаққыры Астрахан облысы Сапровтың бер жағына дейін барып өмір сүрген ареал распространение сондай таралуы бұның. Енді бұны шектеп тастады. Шекаралар жабылды. Болат сымдар пышақтай өткіріп болат сымдар орнатылды. Киік сол 1500 шақырым жүретіні киік сол 500 километр 500 шақырым жерде қалқпайды. Егерде табиғатты тоқтату қиын, шекара орнату енді ол қиын. Қазақстан 96% дәрежемен киіктің отанына айналды. Жер тарылды. Жаңағы жерлерге біздің жақтарға төлдейтін киіктердің саны азайғаннан кейін мынау біздің Тайпақ пен Жаңадан ортасында тұратын киіктер өзінің мекенінен бағытынан айырылып әрине азайғаннан кейін 12 мыңға шейін 8 мыңға түскеннен кейін амал жоқ мына кастралық мінжерін туып новый жаңа мекенін тапты. Бірақ олар емес, ертең бұларға болып қалған азаптардың бәрі Жаңадан жеріне келеді. Мен кейде 450 шақырым жер жүріп келдім Жаңадан жеріне, құмын арылып бірде бір киік жоқ. Киіктің бәрі осыларда. Ертең бізге бір ай құдайға бекінгеннен кейін бізге сабыл жасайды. Бізге 500 мың киік келетін болса, шаруашылықтар бізде 1 миллион 100 мың гектар жері бар, соның бәрін тапайды, киік жайлайтын жер қалады.
2 гектар мен эсептеп отурам, мына багындырылган клетка багындырган аңның эсебинде. Оның ареал распространениесі көп. Сондықтан бұлар біздің жаңғалығада фермерлердің осында күйді 450 шаруа қожалықтары осындай азаптар шекті. Былтырғы шөп алмай 1,5 миллиард теңгенің шөбін ала алмай алыс жерден тасып үлкен зардаптар шекті. Оны ескеріп беріп отқан субсидия көмектері оның оған қарағанда ештеңе емес. Қыс қайта жылы болды. Егер де қыс созылатын болса, біздің де 40% малымыз өліп қалатын еді. Жақсы түсінікті. Осы киіктерді реттеу бойынша ойыңыз қалай? Оларды ату керек пе, немесе тормен істеу керек пе? Қандай методиканы ұсынар едіңіз сіз? Барлық тәсілдерді қолдану керек бүгінгі күні. Ал мынау ататын спортсмендерді адамдарды алдыруымыз керек. Тормен аулайтын адамдарды алдыруымыз керек. Бүгінгі күннен бастап біз қамданбасақ, ертең бұларға беретін қыркүйек, мынау қазан, енді мынау қараша айларында 3 айға рұқсат беріледі, артық рұқсат берілмейді. Мынау 5 декабрьден бастап киік үлкен психологиялық, биологиялық дәреже матауға тап болады. Сонда ешкім болған жақындауға ешқан заңы құқығы жоқ. Сондықтан соны біз қайып күнде де осы 3 айда біз аулап үлгеруіміз керек. Бұл қазір миллионға барып деп тұр. Средний бағасы қазір миллионнан асып кеткен. Енді қарындастар көбірек айтып жатыр. Ол да дұрыс болар. Азапты адамның азабы көп болады өйткені. Халықтың мұңын есептейтін. Сондықтан бұның әр жылдарда бұның аулау реттеу жүзеге асырылған. Бұның соны бүгінгі күні киіктің саны аулауға 20%-тік пайызбен бұны аулауға толық мүмкіндік бар. Киіктің саны өсті. Жақсы. Олардың санын азайтқан күнде киіктер өнімін субпродукцияларын деп атап өтеміз ғой. Оларды пайдаланғанда түскен қаражатты қай бағытқа жұмсаған дұрыс деп ойлайсыз? Бұл да бұл мына адам табиғатты қайтадан қалпына келтіру жұмсау керек. Табиғаттан бізге татулық жағдай тұруымыз керек. Сондықтан бұл да бұны сақтауымыз керек. Бұл жойып алған, жойып алған жылдарымызда болған. Бұл сондықтан бұл дүние жүзінде де Қазақстанда қалды киік әлемі. Бүгін көрсетіп тұрған жайлар көп. Ал басқа жерге өспейді. Бұл отаны. Батыс Қазақстан облысы бұл киіктің отаны, негізгі отаны. Сондықтан бұны дамытуға жұмсауымыз керек. Мына қазекең бір питомник салған, соның тәжірибесін бізге айтты. Бұл екеуміз бұзамда бұрын осы жиналыста келген кеңестік. Бұларды мал өсіретін адамдардан басқа питомник салатын бір 300 гектар жерге 2 жылға оның киік бәрібір оған тұрмайды. Оны апаруымыз керек. Сондықтан біз генетикасын дамытуымыз керек. Ең ірі киік салмағы ауыр ұзын тұрпатты киіктер Батыс Қазақстанда. Өйткені біздің жер көлемдерімізден басқа біздің жерде шығатын киік жейтін көптеген мал жейтін дәрілік шөптер де бар. Бұл дәрілік шөптермен қоректенеді. Сондықтан бұның экологиялық таза ет, арзан ет деп есептеуге болады. Егер де біз анау атып алады браконьерге ұшырап жатыр деген жайларымыз да бар. Әлеуметтік қамсыздандырылмай тұрған отбасылар да бар. Солардың ішінен браконьер деп табылып жатыр. Ол фермергендер болған. Бұның заңдары бар өзінің аң сұлтында. Сондықтан ұшырап кейбіреу тіпті сотталып та істеп алып та ал жаңағы қарындастың айтып отырған әңгімесінің бәрі дұрыс. Сондай күйді кешіп жатырмыз. Өз елімізде өз табиғатымыз өзін пайдаланамаймыз. Ал жоғарыдағылар соны айтқаннан кейін біздер соны барған адамдарға ешқандай кедергі қоя алмаймыз. Сондықтан бұны өзімізді өндірістік жолмен аулап 20% дәрежесі бар. Бүгінгі күні әкеліп жаңа қаладағы ет комбинатына сойдырып, оның бүгінгі санитарлық барлық эпидемиологиялық жағдайлары мал сойып жатыр, соған сәйкес келеді. Кеңес уақытында салынған бір сменаға 20 тонна ет беретін соятын мүмкіндігі бар, септикасы бар, ішінде суы бар, газы бар, жылу орны бар, ноябрьдің басында ішінде соя беретін мүмкіндіктер бар, сойғышылар да бар. Бұл тәжірибе жинақтаған біздерде. Жаңа қаласында жалпы бір кәсіпкерлік орталығына бір жаңа бір қызмет бабын, қызмет орнын құратын бір орталыққа айналуы мүмкін бе сонда жаңа айтып өттіңіз? Оның енді біз осы құрардың алдында бір жақты да бір проектіне жобалық әңгімелер болып құрылған. Сонда ол біздің айтып отқан әңгімелеріміз сәйкестенеді. Жаңа қаланың бөкей ордасы осы қорғау резерваты киікті жануарлар дүниесі қорғау резерватын жаңғаладан құру деген мәселелер де болған. Өйткені бізде өндірістік мекемелер де көп. Сол автозордан басқа да автобаздардан босаған мекемелердің бізде зданиялары бар. Сондықтан тас жолына
келет, Жаңғалыдан су резерваттың орталығын құрамыз деген әңгімелерде болған. Енді оның әрине қорғау инспекторлар көптеген қорғаныс қабілетін бұл аттыратын бір қорғау керек мұны. Үлкен мәселе қорғауда тұр бұны бар. Ал сондықтан соның әр аудандарда да соның филиалдарын ашып, солардан құрат, солардан сойдырып бір орталықтан басқа мына Батыс Қазақстан облысының халқына жаңағыдай Кадегасруба, әрбір қазақтың дастарханына биологиялық, экологиялық таза ет дәрілік ететін болса, оның әді біз үлкен программаны орындаған боламыз. Жақсы түсінікті. Хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Қазбай Қаралы енді жаңа жоғарыда Тынышбек Өтешқалиұлы атап өткендей, Тыныштық Өтешқалиұлы кешірім сұраймын. Питомниктерге Батыс Қазақстан бойынша алғаш рет питомниктер құрып, осы киіктерді көбейту бағытында қолға алған ғалымдардың бірісіз. Жалпы осының себебі неде? Бұнымен қатар сіз тек қана ақ бөкен емес, сонымен қатар өзге де шаруашылықтардың басқасында жүруін білеміз. Неге осы істі алғаш рет қолға алдыңыз? Рахмет, енді біріншіден осындай үлкен бір маңызды да мазмұнды елді бір көтеріп отырған сұрақты бізді шақырғаныңа өзімнің қатысып отқаныма өте ризашылығымды білдіремін. Дана қазағым айтқандай, жердің дауы жесірдің дауы деп, бұл киіктің осы таңшама қырында, сырында, жырында ел болып, халық болып шаруашылық жалықтар айтып келе жатыр. Осыған бір үлкен бір нүкте қоятын уақыт келді. Енді біздер сол бағытта Жаңғырған университетінің ғалымдары 2010 жылы біз жиналып, мына халықтың осында көтеріп атқан сұрақтарын біздер халыққа нағыз ғылыми түрде осындай біз жауап беру үшін, үкіметке осындай үлкен бір құжаттарды дайындау үшін не істеуіміз керек дегенде питомнигімізге ашуымыз керек болды. Мен сол уақытта ректор болып жүргенде 2010 жылы Қазталовтының Ажбай ауылдық округінің Мырзалы отделение бөлімінде жер алып, сол жерге питомник жасадық. 400 гектар жерге 2010-да ашып, 2013 жылы 3 жыл жүріп, тек қана ұқсат алдық лақтарды ұстауға. Сол киіктердің туған уақытында 2-4 сағаттық лақтарды, құралайларды алып, өсірдік. 10 жыл өсірдік. Сонда жаңағы Тәкең айтқандай, біздер 2 жыл сайын жіберіп тұрдық. Әлейіне бұл арада әр жердің, бұл арада жаңағы Зәкендердің де ұлсаты, Ақкөті пром ұлсаты, министерсінің ұлсаты, комитеттің ұлсаты, бұл арада қағаз көп әйтеуір. Бірақ бәрінен өттік, жібердік, сондықтан да біздер оны неге істедік? Біз халыққа, шаруашылық жалтарға, жалпы ғылыми түрде айту, бұл қанша су ішет, қанша шөп жейді, қай уақытта бұлардың жаңағы жынысқа бөленіп қашылады, қай уақытта өсіп өнеді, қаншама. Біздер жай айтамыз, геометриялық прогресс бірақ дұрыс. Біздер өз көзімізбен көрдік. Егіз туады. Үлкейгеннен кейін 3 ешкісі міндет түрде үшеуінің 2-і егіз туады. Міндет түрде. Ол бізде ғылыми деректер Жаңғырған университетінде жатыр. Орташа есеппен сонда қанша төлей аласыздар? Мысалы питомникке қанша? Мысалы питомниктен біздер 17 бала ұстадық. Сол төлден 2 жылдың ішінде 37-40-қа дейін жетті. Өте дұрыс айтады, бұл деген тез өсетін мал. Сондықтан да мен айтайын дегенім, осы бағытта біздер есептеп, осы питомникті ғылыми дәлелдедік. Оның бәрі институт зоологияға да бердік, министерство охраны окружающей среды, ол уақытта жаңыз, одан кейінгі жаңағы геология, экология, природных ресурсов, соның бәріне тапсырдық, бәрі дәлел бар қазіргі дейін. Сондықтан да қандай бір деректер егер де керек болса, жаңа Закария Мырза айтып отыр ғой, бізге биологиялық негіздеме керек деп, биологическое обоснование. Біздің университет қазір дайын. Бүкіл биологиялық негіздемені, бүкіл егерде керек болса бизнес планды жасап, қолдарына тапсыруға. Егерде біздер қазір биологиялық деп, ана басқа бір институттерді жүрсек, ол аспандағы айды сұрайды біріншіден, екіншіден уақыт оған ғамыл дегенде 5-6 ай керек, өйткені биологиялық негіздеме деген көп жұмыс. А біздің университетте Жаңғырғанда дайын тұр. Мен ойлап, Зәкен келсек деп. Түсінікті. Сөзіңізді бөлгеніңізге кешірім сұраймын, себебі біздің хабарымызға берілген хабардың өз уақыты бар. Дегенмен де питомникте жүріп, көптеген ғылыми жұмыстар, ізденістер болғаны белгілі. Осы орайда киікке қай бағытта қауіп төнуі мүмкін? Киікке негізінде 2 бағыт. Ол мынау табиғаттық бағыты, аурулар, осындай шөптердің болмау қоғандығы. Екінші антропогендік, ол жаңағы, біз айтып отырмыз ғой, киіктерді айтады, жаңа Зәкен айтады, мен шамалы келіспеймін Зәкенмен. Олар айтады, сол жағына жайықтың көшірем деп. Киік
миллиардтаган убакыттан келет. Онун өзүнүн миграциондук жолу бар, көчүп конатын жолу бар, ал кайтадан келет баарыбир. Тек гана биздер Бөкө ордон резерватын сону биздер үлкөйтүүбүз керек. Соган бүкүл дамытуу керек. Биз сатылган эттин түшкөн акчасын, каражатын Бөкө ордо резерватын соган сууну кийкетине туу керек. Жайысты соларга жасоо керек. Кисилер да айтуу керек. Текен айтып отур, жаңгалардан бас. Бизде казактар басымыз сыймайт. Каз туудан басталат. Бөкө ордо ашсын, тасталат. Кай жерде ашылсын? Карай, кийк кай жерде өсүп өнөт? Жанибек биз зардап чегип отур. Жанибекте тек гана калай тартабыз биздер. Жанибекте мисалы казыр бизде эң башысы Жаңғалада 400 000 гектар резерват. Негізінде 214 000 пайдаланады. Одан кейінгі Касталовкіде 123 000 гектар. Одан кейін Жәнібекте 100 000, Бөкөөрде де 69 000 гектар. 1000 гектар резерватта тұр. Солардың бәрін қосқанда жаңа Зәкең айтып отқан өте дұрыс. Енді соны біздер Бөкөөрде ма, Жаңғалада ма бір жерден резерват қай жерде су бар? Мысалы Бөкөөрде де, мысалы 6, 9, 11 метрден су шығады. Неге солардан суды шығарып, кейіктерді тарту керек, жайысты жақсарту керек. Сондықтан да соған қаражат бөліну керек. Жаңағы айтып отырған кісілерді сол жергілікті кісілерді тартып, соларға жұмыс беру керек. Мінекей, яғни айтқанда, жаңағы біздің қазіргі болып жатқан жағдай жердің астындағы, жердің бетіндегі, судың астындағы, бетіндегі байлықтың бәрі халыққа болсын десек, мен осыны қысқартып 25%-ға жыл сайын біздер лимит алып, рұқсат алып, 2-3 жылға. Одан кейін көреміз. Кейіктің санын қысқартып отыруымыз керек. Басқаша бізде мен бетте айтайын дегенім, 1971 жыл мен 75-ші жылда бізде Қазақстанда біз 1 миллион 700 мың кейікті тапсырдық етін. 30 мың тонны ет тапсырдық. 85-98 жылдары 131 тонны кейіктің мүйізін тапсырдық Қытайға. А бүгінде Қытайға 1 килограмм әрбір кейіктің 300 грамм болса, 1 килограммы Қытайға 3,5 миллион доллар. Неге біз осы жұмыстамыз? Жақсы, түсінікті. 20-25% сіздердің пікірлеріңіз. Ал өзге де студия қонақтары, сіздердің ойлаңызша қанша пайызбен реттеп отыру керекпіз? Енді мына менің ойымша жердің көлеміне қарай реттеліп отыру керек. Өзіне кейікке жаңағы 20 шаршы метр ма, сол енді біздер себебі құжалықтарды мына жаңағы даже елді мекендерде жерді біздер сол өздерінің малына қарап жаңағы беріп отырық жерді. Жерді беретін болсақ бір шаруамды ашамын деп күнін көру үшін адам бала жаңағы сол жердің тұрғылықты жеріне сол малына қарап, мал санының жағдайына қарап солай беріліп отыр. Заңда солай. Ал енді кейікті де менің ойымша сол кейіктің жаңағы өзінің сол жерде қанша жаңағы бөлінген резерватқа бөлінген жері бар, сол жерге қарай соған қарай. Артық ұстап қажеті жоқ деп ойлаймын. Халық зардап шекпеу керек қалай болғанда да. Халықтың несінен қалтасынан шықпау керек, халықтың жағдайы одан түспеу керек. Себебі пайда болу керек. Себебі мен бұны айтып отырғаным жаңағы кейік өзінің шөбін жейтін жерге барады, сол жерде бір 15 күндей жатады, су ішетін жеріне, бірақ сол жерде жатқанмен су ішетін жеріне, олар екі мезгіл ме, су ішетін жеріне тобымен жаңағы 10 мың жүре ме, 20 мың жүре ме, сол барып екі мезгіл, үш мезгіл соларын ішеді. Бұл арада бір үлкен мәселе, сол екі ортада жолды білдіреді. Битомиктің жанында жүрген жоқпыз, мен өзімнің сонда шаруашылығым бар 12 жыл. Одан кейін мен бұл ай сайын тәкен сияқты менде Жәнібекке де, Жаңғалаға да, ордаға жеткен жоқпын, бірақ та бір жанындағы жердің бәрін айлап жүрмін. Менің ойымша, егер де біздер нақты кейікті аулайтын уақыт, ұлсат уақыты ол сентябрь, октябрь, ноябрь. Ал енді біздер сол уақытта тормен ұстаймыз ба, мылтықпен атамыз ба, біз 15% ұстаймыз ба, 20% ұстаймыз ба. Мен шамамен өзім есептегенім, бүгінгі күні егер де миллиондап айтып отырсақ саны, біз міндетті түрде 25%-ға түспеуіміз керек. Жақсы, түсінікті. Өйткені қанша ұстайтынымызды білмейміз ғой біздер. Үш айда. Қымбатты телекөрермендер, қымбатты студия қонақтары, біздің хабарымызға берілген уақыт өкінішке орай аяқтала келді. Тек жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Бұл мәселе көп ұзамай шешілетіні президент тапсырмасына сай орындалатын жұмыстар мақсатты түрде орындалады деген сенімдеміз. Алтын уақыттарыңызды бөліп біздің эфирімізге келгендеріңізге алғысым шексіз. Тек қана жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Қымбатты телекөрермендер, осымен біздің хабарымызға берілген уақыт аяқтала келді. Эфирде амандықпен жүздескенше.